Сәлем достар, сіздермен бірге мен Мәлімет Арнасы. Бүгін мен сендерге ең танымал балалық шақты жаңа жылды еске түсіретін үйде жалғыз қалғанда бір киносын қысқаша қазақша желісіне айтатын боламын. Видео бастамай жатып, кофе немесе шайыңызды ішіп отырып көруге кеңес беремін. Сонымен қатар микрофон жайлы видео 2-3 күннен кейін шығады. Ал енді видеоға лайк басып арнаға тіркеліп кетіңіздер. Кино асыға жүрген ағайын туысқандардың жүргенінен басталады. Және үйге полиция келіп, үйге ұрылар көп түсетін жаңа жыл кезеңінде деп Кевин деген баланың әкесіне ескертеді. Және осы жерде біз Кевин деген 8 жасар баламен танысамыз. Отбасы жаңа жылды күтіп отыр. Және таңда Францияға жол тартатынын естиміз. Кевин ағасы басының бөлмесіне кіргенде Кевинді ол кемсітіп, және қасындағы Кевин мен тағы екінші інісіне айнадан қарап бір шалды көрсетеді. Оны бас жаман шал бұрында адам өлтірген деп айтады. Кевин одан қорқып қалады. Ас үстінде Кевинді туыстары мазақтап кемсітеді. Кевин қарап тұрмай, бас деген ағасын итеріп, пепси-кола сусындары тамақтарды бүлдіріп, Кевинді үлкендер де жақтырмай қарап тұрады. Бәрі Кевинге ұрсуда. Кевиннің анасы Кевинді жазалап жертөлеге алып бара жатқанда әлгі полицияны көріп қалады. Және полиция да Кевиннің әкесіне ескерткендей анасына да ескертеді. Кевиннің түріне жаман көзбен күледі. Және Кевин оның алтын тісін байқап қалады. Кевинді жертөлеге анасы жібереді. Сол кезде Кевин үй ішінің толығымен ғайып болуын сұрайды. Және таң атып, отбасы рейске кешігіп ұйықтап қалғанын көреміз. Кешегі түнде боран болып, тоқ сымдары бұзылып қалды. Сондықтан да үйде тоқ болмағандықтан будильник өшіп қалған. Тұра сала отбасылар рейске асығады. Осы кезде Кевиннің анасы оны ұмыт кетеді. Барлығы аэропортқа кетіп қалады. Ал Кевин жалғыз қалып қойды. Ұйқысынан тұрған Кевин біраз уақыт түсінбей, кешегі тілегі орындалды деп ойлап қуанып жүр. Ұшақта отырған анасы бір нәрсе дұрыс емесін байқайды. Бір затты ұмытқандай. Сол сәтте Кевинді жалғыз қалдырғанын біліп, қатты айқайлап уайымдайды. Кевин телевизор көріп жатыр. Әлгі полициямен Берешештің әңгімесін естіп, үйінің шамдарын жағып шығады. Олардың үйге ұрлыққа түскенін біліп, осы іске барады. Ұрлықшылар үйде адам бар деп кетіп қалады. Кевиннің анасы Францияға жетіп, үйге полиция жіберуін сұрайды. Полиция келіп есік қаққанда, бұны да ұры деп Кевин диванға жастырынып қалады. Анасына үйде ешкім жоқ деген хабар түсіп, одан сайын уайымдай бастайды. Келесі күн келіп, Кевин баз ағасының ақшасын тауып, өзіне арнайы тіс щеткасын алуға дүкенге кетеді. Ұрылар басқа үйді тонап жатқанда, телефоннан МакАлистер отбасының шынында да Парижге кеткенін естиді. Және түнде барайық дейді. Кевин магазинде келіп тіс щеткасын алып жатқанда ағасы бас көрсеткен шалды көріп қашып кетеді. Жолда ақша төлемей кетіп қалғанын ойлап келе жатқанда екі ұрлықшыны көреміз. Және Кевин оны көргенін біліп, жаман көзбен қарап кетеді. Полиция ұрлықшы оны аңдып кетеді. Кевин сезіп қаша жөнеледі. Жолда Кевин шіркеуге тығылып қалады. Және ұрылар оны байқамай кетеді. Және Кевин мыналар келгенде мен дайын боламын деп кетеді. Түнде үйге ұрылар келген. Шынымен де Кевин оларға манекендерді қозғалтып, үйде адам бар сияқты етіп алдайды. Ұрылар ойланып, үйге ертең келейік деп кетеді. Үйге дастап шеккелік пицца келеді. Телевизор арқылы оған прикол ұстап қойып жібереді. Если ты не уберешь свою задницу от моей двери ровно через 10 секунд, я накачаю тебя свинцом 45-го калибра. 1, 2, 10! Францияда Чикагоға билет болмаған соң,
анасына бір топ музыкант көмектеседі және топ Чикагоға жеткізіп саламыз дейді. Кевин магазинге барып керек заттарды үйге алып келеді. Сол кезде үйге ұрылар да келеді. Оны көрген Кевин доставщикке істеген приколын Берашашқа да істейді. Берашаш бұны шын деп қабылдап, телевизордегі звукқа сеніп қалады. Хорошо, Джонни, все в порядке. Я ухожу. 1, 2, 10. Берашаш қашып, полиция ұрлықшыға айтады. Ол таңғалып күтейік дейді. Көп сағаттардан Кевин далаға шыққанын көріп, үйіне барады. Айнадан шырша безендіріп жатқан Кевинді көріп, қарап тұрғанда Кевин оны байқап, әкесін шақырғандай болады. Папа, ты мог бы мне помочь? Келесі бөлменің айнасын ашып қалғанда, Кевин ұрылардың кешкі 9-ға келетінін естиді. Кевин шіркеуге келіп, ана шалды байқайды. Және ол қасына келіп, отырсам бола ма деп рұқсат сұрайды. Ал Кевин басын шайқайды. Шалдың мейірімді екенін көріп, баз ағасы айтқаны дұрыс еместігіне көз жетеді. Және шал өзінің жаман екені туралы әңгімелердің бүкілі өтірік екенін айтады. Шал 3-4 жыл бұрын ұлымен ұрысып, келіспей қалғанын айтады. Кевин үлкендерше балаңызға хабарласып татуласыңыз деп айтып кетеді. Үйіне асығып кетіп, үйіне жетіп, карта сызады. Достар, мен киноны аяқтаймын. Бірақ бұл соңы емес. Мен киноны 2 бөлім етіп шығаратын боламын. Бұл бірінші бөлімі. Ал себебіне келсек, мен бөлімді бір видео етіп салсам, менің видеома авторский право беріп тастайды. Сондықтан да мен видеоны, яғни киноны 2 бөлімге бөлетін боламын. Және де тек қана осы жолмен авторский праводан шығатын боламын. Сондықтан да бұны түсінушілікпен қараңыздар. Ал енді видео бітеді. 2 бөлім көп уақыт күтпей шығады. Сау саламатта болыңыздар.